Барлықтарыңызды көргеніме өте қуаныштымын. Сәлеметсіздер ме? Бүгін осы жобалық оқыту жөніндегі вебинардың 5-ші күні. Және бүгін біз осы жобаларды қалай басқару керектігі жөнінде әңгіме қозғаймыз. Және мұғалім үшін де, оқушы үшін де барлығы кедергісіз өтетіндей не жасау керектігі туралы айтамыз. Яғни біз осы Google құжат арқылы осыған қол жеткізе аламыз деп айтқанбыз, сіздер қарап отыр деп үміттенемін. Біз айтып отырған ресурстар өте көп. Бірінші парағында сіздерге барлық спикерлер жөніндегі көптеген ресурстарды көрсете алатын сілтемені көре аласыз. Ал мында барлық вебинар бойынша нақты тапсырмалар бар. Екінші бөлімі менеджмент. Бүгінгі вебинардың тапсырмасы болып келеді. Келесі парақшада тағы да ресурстарды көре аласыздар. Яғни бұл жобалық оқыту жөніндегі өз біліктеріңізді тереңдете алатын ресурстар болып табылады. Сонымен қатар осы кестелерді алуыңызға болады. Бұл кестелер әріптестерімізден кері байланыс алып отыруға көмектеседі. Мына жерде Google Doc сілтеме бар. Мархабат, осы ресурстарды қолданыңыздар. Келесі сұрақтан бастайық. Рефлексиядан бастаймыз жұмысымызды. Егер сіздерде бір күнге арналған бір супер күш болса, онда бұл қандай супер күш болушы еді және неліктен? Мархабат, чатқа осы сұраққа жауап жазуларыңызды өтінемін. Егер сіздерде бір күнге ғана супер күш болса, онда ол қандай супер күш болушы еді? Егер осындай супер күшті алу мүмкіндігі болса, онда ол қандай супер күш болушы еді? Яғни шектеу жоқ жады. Бұрын маған осындай жауап осы күнге дейін берілмепті. Жетті ақыл, ұшу, ұша білу қабілеті, яғни белгілі бір қалауларды орындай білу, сонымен қатар телепортация жасай алу. Неге мен осындай сұрақ қоямын? Жобалық оқыту ол супер күш емес. Яғни қысқа мерзімге ғана арналып жасалатын супер күш емес. Сіздер оқушыларға оларға қоғамға белгілі бір ықпал етуі мүмкін шешім қабылдауға біршама уақыт береді. Әрине, бұл оқушыларды толғандырады, өйткені олар осы жобаны жасаған кезде белгілі бір жақсы тәжірибеге қол жеткізеді. Қайтадан біздің нормаларымызға оралайық. Оқыту барысында өзімізге және басқа адамдарға да көңіл бөліп отыруымыз қажет, сұрақтар қойып отыруымыз қажет. Егер барлық семинар осы аптада өткізілген барлық семинарларға қатысқан болсаңыз, және STEM оқытуға және BBL оқытуға қатысты әріптестеріміздің сессияларына қатыссаңыздар, өздеріңіз білген нәрселердің барлығын бір-бірімен байланыстыратын уақыт келді. Бүгін соңғы күн. Және біз осы сұраққа жауап табуымыз қажет. Яғни біз осы оқушыларды нақты өмірді, нақты әлемді, яғни BBL арқылы зерттеуге қалайша біз тарта аламыз. Менің есімім Джон Маккарти. Мен осы жобалық оқыту мәселелерімен көп уақыт бойы айналысып келе жатамыз. Біздің негізгі проблема оқушыларға дауыс беру құқығын беру. Сонымен қатар бағалау жөнінде де сөз қозғадық, яғни бағалаған кездегі осындай белгілі бір түсініктер жөнінде айтылды. Сонымен қатар мына сілтемеде әртүрлі ресурстар берілген. Кеше біз не жасадық? Кеше осындай бағалау жөніндегі пікірлермен біз қарқынды алмастық. Алдымен мына жөнінде ойланайық. Осы BBL-де қандай дәстүрлі бағалау әдістерін біз қолданамыз? Осы дәстүрлі бағалау әдістері тиімді болса, онда оларды
қолдануды жалғастыра беру керек, дегенмен де басқа да нәрселерге көңіл аударып отыру қажет. Яғни бағалау қандай форматта жүргізіледі, форматта ма, жеке форматта жүргізіледі ме? Егер сіздер топты бағаласаңыздар, онда тұрғыстан ойлау қабілетін, коллаборация жасай алу қабілеттерін бағалай аласыздар. Ал академиялық деректерге қатысты, яғни академиялық білімдерін бағалаған кезде, ол жеке жүргізілуі тиіс. Және барлық бағалау жеке дара жасалуы тиіс. Өйткені олай болмаған жағдайда, онда түсініксіз осындай бағалау болады. Сонымен қатар белгілі бір болашақта бір қатар проблемаларға алып келуі мүмкін. Яғни олардың академиялық білімдері туралы өз пікіріңізді білдірмесеңіз, болашақта белгілі бір қиындықтарға алып келуі мүмкін. Мына жерде қараңыздаршы, сол жағында академиялық дағдыларды, яғни біз баға қоятын академиялық білімдер берілген, ал оң жағында логистика көрсетілген, логистика үшін біз баға қоймаймыз. Неге үнемі біз осы екі бағанды шатастырып отырамыз? Әрине, кейде оны бағалауға да болады, бірақ курсқа қойылатын негізгі баға ретінде оны қабылдамаймыз. Яғни осы жерде шатастырылмау керек. Академиялық критерийлер білім сапасына негізделу керек. Яғни осы белгілі бір нәрселерді сапалы орындау және формативті пікір. Міне, мына жерде бір мысал келтірілген. Егер біздің презентациямыз туралы ойлансақ, яғни сол жақта біз нені бағалау керектігіміз көрсетілген, ал оң жақта бағалануға жатпайтын нәрселер көрсетілген. Яғни оң жақтағы нәрселер, сол жақтағы нәрселерді бірге бірлесіп араластырып алмау қажет. Негізінен сол жақта көрсетілген нәрселерді, яғни дәстүрлі бағалау тәсілдерін қолдануға болады, видео көруге болады. Сонымен қатар біз айдарлар туралы айтқан болатынбыз. Айдарлардың өз критерийлері болу керек. Олар айқын, нақты болуы тиіс, осындай түсініксіз болмауы керек. Төрт қара түсті шрифтпен негізгі сәттері көрсетілген, ал қызыл түспен осы айдарларды нақтылайтын нәрселер жазылған, яғни біреуін екіншісінен ерекшелейтін жайттары көрсетілген. Сонымен қатар бұл оқушылардың өздеріне көмегін тигізеді, яғни олар өздерінің қандай деңгейде екендігін түсінуіне көмектеседі. Келесі айдарларда біздің қойған бағамызды дәлелдеудің көптеген тәсілдері бар. Жобалар үшін ойланайықшы, мен сіздерге осы сұрақ жөнінде ойлануға 10 секунд уақыт беремін. Сіздің сабақтарыңызда және оны бағалаған кезде белгілі бір түсініксіздіктер болады ма? Яғни осындай түсініксіз жағдайларды қалай іздер едіңіздер? Осының барлығы жазылып жатыр. Бұл білім керуені веб-сайтында орналастырылады. Сабақтарыңызда бағалау процесі кезінде белгілі бір нақты болмайтын, анық болмайтын түсініксіз жағдайларды қай жерден көре аласыздар? Жақсы. Иә, осы жөнінде ойлануға болады. Осы бағалау жөнінде осы жөніндегі мәселені біз талқыладық, жобалар туралы сөз қозғадық. Бізге қажетті құжаттар да бар. Мына жерде осы жоба үшін жинақталуы тиіс құжаттардың қысқаша ғана тізімі берілген. Бұл өте үлкен тізім секілді болып көрінеді, бірақ әрбір бөлімде барлығы жасалады, осының барлығы орын алып келеді. Яғни сіздер
осы барлық элементтерді көру үшін барлығы, яғни осы жоба үшін керекті элементтерді көру үшін маңызды болып келеді. Сонымен қатар менеджмент жасау, яғни басқару компонентін іске асыру маңызды болады. Мен мына нәрселерді вебинардың бірінші күні көрсеткен, яғни бөлімді дәстүрлі түрде оқыту және жобалық түрде оқыту тәсілдер арасындағы айырмашылықты таныту үшін көрсеттім. Мына жерде тапсырмалардың және орындалған жұмыстардың айырмашылық түрлерін көріп отырсыздар. Яғни бұл дәстүрлі білім берген кезде әдетте болмысының барлық негізгі фокус мұғалімге жасалады, ал BBL оқытуда негізгі фокус оқушының өзіне бөлінеді, оларға көптеген мүмкіндіктер беріледі және оқушылар өздерінің прогрессін өздері қадағалай алады. Сонымен қатар мұғалімдерге де бұл прогрессті қадағалап отыру жеңілірек болады. Осы 5-7 күн бойы жобаны іске асырған кезде біз кете аламыз. Жобамен жұмысты қалай бастауға болады? Мәселен, мәселен, сіз белгілі бір кіріспе шарадан бастадыңыз, негізгі сұрақты тұжырымдадыңыз. Одан кейін мына жерде сіздер мен не білгім келеді, осы тақырып бойынша мен нені білуім керек, осы жөнінде ойланасыздар. Яғни оқушылар осы барынша зерттеу үшін оларға не керек екендігі жөнінде ойланады, яғни олардың табиғи білімге құштарлығын оятуымыз керек. Содан кейін соңғы өнімі мүмкіндіктеріне қараймыз, ол қандай болуы мүмкін, және соңында яғни олар презентация жасау керектігі туралы айтамыз. Мысалы, салауатты өмір салты туралы, салауатты тамақтаны туралы, яғни үйінің жанында белгілі шағын бау бақша өсіруге болады, яғни ол бастан одан кейін қандай өнім болады, қандай нәтиже шығарады, қаншалықты осы нәтиже пайдалы болады туралы айтамыз. Одан кейін командалық тапсырмаларды орындатуға болады, және студенттер үшін осындай командаларды қалыптастыру маңызды болып табылады. Медиация жоспары болу, белгілі бір келісімшарт жасалу тиіс. Бұл мектеп оқушысына қалай жұмыс жасау керектігі, бірлесіп қалай жұмыс жасау керектігі жөніндегі белгілі бір маршрут белгілеп береді. Одан кейін осы тақырып бойынша не білу керек туралы осы тізімге қайта оралады. Одан кейін біз командаларды қалыптастырамыз, белгілі бір ресурстарды осы командаларды қалыптастыру үшін қолданамыз және нормаларды белгілеп аламыз. Нормалар арқылы оқушылар өздері осы процесті реттеп басқара алады. Біз осы идея жөнінде, осы идеялар туралы ойланған кезде, оқытқан кезде, BBL туралы айтқан кезде, осы BBL-ді өткізген кезде бұл сіздер жұмыс жасайтын негізгі тармақтар болып табылады, яғни білім беру, яғни барлығы қалыптасқан жағдайға байланысты сіздерде үлкен топ болу мүмкін, не болмаса бірнеше шағын топ болу мүмкін. Жеке оқушылармен жұмыс жасауларыңызға болады, бұл жобаның өзіне тәуелді нәрселер. Сонымен қатар оқушыға таңдау құқығын және дауыс беру құқығын беру қажет. Формативті бағалау дегеніміз мұнда оқушыларды процесс үстінде бағалау керектігі жөнінде айтылады. Келесі нәрсеге қатысты айтатын болсақ, яғни саралап, осы процестің ішінде бағалап отыру маңызды болып табылады. Бұл жалпы жұмыс қалай атқарылып жатқандығын түсіну үшін қажет. Хаттамалар, жазбалар жасап отыру керек. Өзіңіз үшін жасалады, яғни өздеріңіз оқушыға қалай қолдау көрсетіп отырғаныңызды
қарау үшін жасалады. Google Docs-та бірнеше осындай үлгілер берілген, яғни оқытудың осындай тең нұсқалы тәжірибесі үшін оқушылар жергілікті сарапшылармен кездесу ұйымдастырылады. Яғни осы сарапшылар өз жұмысы туралы айта алады. Сонымен қатар осы проблеманы шешуге арналған дағдылар жиынтығын қалыптастыру үшін осы жұмыс жасалады. Мына кесте, бұл кесте оқушыларға өз уақытын басқаруға көмектеседі. Өйткені кейбір оқушылар өз уақытын қалай басқара алады, қалай тиімді басқара алатындығын біледі, бірақ бәрі емес, олардың көбі білмейді. Егер оларға өздері толтыра алатын осындай кесте беретін болсақ, мысалы, әрбір жұмыстың әрбір кезеңіне қанша уақыт берілетіндігін білсе, және сіздер оларға осындай дедлайндарды бересіздер. Мына жерде соңғы бағанда белгілер қойып отыруға болады. Бұл кезең аяқталды деп айтқан кезде белгі қойып отырасыз. Бірақ олар жұмыс аяқталды, ал сіз жұмыс аяқталмады деп ойласа, бұл жеке мәселе болып табылады. Сонымен қатар бұл жерде тағы да бір маңызды жай, олардың көздерінің алдында осы кезеңдер болу керек, яғни алдарында жұмыстың қандай көлемі бар екендігі білуі тиіс, қорқып қалмау үшін. Осылардың барлығы олар идеяларын қалыптастырып, дұрыс ұйымдастырып, және уақыттарын дұрыс басқаруға көмектесе алады. Яғни BBL бөлімінің соңғы бөліктеріне қараған кезде, яғни презентациялар аяқталған кезде оқушылардан олардың BBL тәжірибесі туралы кері пікірлерін алу аса маңызды болып табылады. BBL оларға қаншалықты ұнады, олар тағы да не білгісі келеді BBL жөнінде. Яғни олар осы пікірлермен бөлісе алады. Сонымен қатар мүмкін олардың белгілі бір осы тәжірибені жақсарту үшін белгілі бір ұсыныстары бар шығар. Қолнама арқылы өткізуге болады, не болмаса әңгімелесу ретінде өткізуге болады. Яғни сіз үшін, яғни мұғалім ретінде сіз үшін алудағы жұмыс барысында осы нәрселерді ескеруіңізге болады. Менеджментке қатысты айтатын болсақ, келесі жылы да бұны пайдалануға болады. Мен сіздерге әртүрлі алты тармақты көрсетемін. Осы жөнінде біз 15 секунд ойланамыз. Сіздердің ойыңызша осы тармақтардың қайсысы бойынша сіз көбірек жұмыс жасаған, көбірек уақыт бойы жұмыс жасағыңыз келеді. 15 секунд рефлексия жасауға бөлінеді. Чатқа номерін жазуға болады. Қандай тармақ екенін, тармақтың номерін жазсаңыз. Чатқа. Оқушыларыңызды табысқа жеткізу үшін осы тармақтардың қайсы неғұрлым тиімді болып табылады? Бірінші BBL құжаттар, екінші бенчмарк және ішкі тексерулер, үшінші алғашқы 5-7 күн, төртінші оқыту процесі, бесінші кестелер және соңғы алтыншысы соңғы күн. Төртінші тармақ чатта бірнеше рет белгіледі. Яғни бұл оқыту процесі, бұл жақсы пікір, рахмет. Осы жөнінде ойлануымызға болады. Және хаттаманы, жазбаларды жазу аса маңызды деп айтып өткен болатынбыз. Яғни бұл жердегі мақсат оқушыларымыз бастамашылықтарын таныту үшін біз не істей аламыз. Біз қолдана алатын тәсілдердің бірі, мына жерде не болып жатыр, адамдар галереяға келді, олар өз постерін не болмаса презентациясын, яғни осы презентацияның алғашқы осы шимай нұсқасын қабырғаға ілуге, не болмаса онлайн қабырғаға іліп қоюларына болады. Яғни
әртүрлі технологиялар, көптеген мүмкіндіктер бар, яғни осы технологиялар арқылы осы презентацияларды көруге болады. Егер ол бұны виртуалдық топтарда жасасаңыздар, оларды шағын топтарға бөлесіздер және олардың барлығының бір ғана сілтемеге қол жеткізу мүмкіндігі болу керек. Сонда олар өз пікірлерін жаза алады. Үш түрлі пікірлер. Бірінші, маған ұнайды. Яғни оларға не ұнайды? Ең жақсы өздері жасаған нәрсенің ішіндегі ең жақсы жақтарын көрсетеді. Мәселен, олар былай деп жазуы мүмкін: маған бұл жұмыстың кіріспесі ұнайды, не болмаса осы идеяның мәнін көрсететін фотосуреттер ұнайды деп жазуы мүмкін. Екінші, мен мынаны білгім келеді, не болмаса мені қызық мыналар қызықтырады, соны жаза алады. Мысалы, осы постер авторы мынандай нәрселерді жасағысы келеді ме, және үшіншісі, мына нәрселер қызықты, фотосуреттер тақырыпқа тақырыппен, осы фотосуреттердің тақырыппен байланысы жақсырақ болуы мүмкін еді деп жазуы мүмкін. Яғни бұл жерде оқушылар өз ұсынымдарын, өз ұсыныстарын жаза алады бұл жерде. Егер осы қорытынды бөлікке, яғни сіздердің кіріспе бөліміңізбен байланысты болу үшін көбірек нәрселер қоссаңыз не болар еді? Мүмкін сіздердің фотосуреттеріңіз шынайы өмірге көбірек ұқсаса, онда оңайырақ болатын шығар. Яғни осы жаттығудың мақсаты де осында, бұл галереяға бару деп аталады бұл жаттығу. Және бұл туралы мен айтқан секілдімін, хаттамалардың әрінғай түрлері бар, әртүрлі жұмыс түрлері бар. Бұл оқушыларға бір-бірлеріне қалдырып отыруға көмектеседі. Мен сіздерге қазір басқа парақшаны көрсетемін, мені айтып отырғанымды түсінулеріңіз үшін. Жақсы ма, бұл менің веб-сайтым. Онда өте көп ресурстар бар, олардың барлығын қолдануға болады. Мұғалімдер үшін бұл тегін болып келеді. Мына жерде білім беру кезіндегі коллаборация туралы айтылған. Егер соңғы вкладканы ашсаңыздар, мына жерде 4 санатты көруге болады. Мына жерде әртүрлі хаттамалар берілген, әртүрлі осы кері пікір алу үшін әртүрлі жаттығулар бар. Сонымен қатар тереңдетіп ойлану және рефлексия жасауға арналған жаттығулар берілген. Кері байланыс хаттамаларын ашып көрейік. Яғни біз көрген нәрсе ол, яғни галереяға бару, бұл өте жақсы жаттығу болып табылады. Мен қазір бұл сілтемені біздің ортақ чатымызға жіберейін. Яғни сіздердің қол жеткізе алуларыңыз үшін жасалады бұл. Мен алдыңғы слайдқа қайта оралайын. Бұл сіздердің қолдануыңызға болатын хаттамалардың үлгілері, яғни бұл осындай өзгеше осындай нақты маршрут беру үшін қолдана аласыздар. Яғни оқушылар қадам-қадаммен не істеу керектігін түсініп алу керек. Яғни оқушының дауысы басым болу үшін олар өздерінің білім алу процесін басқара алу үшін осылай жасалады. Мында осындай түрлі карточкалар берген, олар виртуалдық цифрлық нысанда жасалған. Оқушылар өздері жөндегі ақпаратпен бөлісіп отыр. Мында мысалы былай деп жазылған: 3-4 құштарлығыңызды, не болмаса хоббиіңізді айтып шығыңыз. Бұл жерде соның әртүрлі ақпаратты өңдеудің әртүрлі тәсілдері берілген. Яғни оқушы неғұрлым жақсы түсінген сайын осы жұмыстардың түрлі әр ыңғай түрлерін қолдана аласыздар. Біз
бұл жерде олардың есімін, номерін көре аламыз. Олар осы деректерді толтырғаннан кейін тапсырмалардың қандай түрлерін қолдана алатындығыңызды түсінесіз, өйткені осы балалардың қандай қызығушылықтары бар екендігін біліп отырасыз. Және оларды осы қызығушылықтары бойынша топтарға бөлуге болады. Осылайша командаларды қалыптастырғаннан кейін оқушыларда өздерінің командадағы ролінің сипаттамасын жасай алуы аса маңызды болып табылады. Және оларға бұл сипаттаманы келесі сұрақтар қояды. Осы рольдердің, топтағы рольдердің атауын қайдан аласыздар? Аласыз деген сұрақ қояды. Мен сайттың атауы есімде қалмапты. Мен осы функциялардың атауларын, яғни жоғары буын менеджерлерінің функцияларын атаймын. Яғни бізде жобалаушы менеджер бар, редактор бар. Редактор осы оқушылардың жазған жазбаларын тексереді, яғни өзі жазбайды. Және осы одан кейін зерттеу редакторы. Осы зерттеу қалай жүргізіліп жатқандығын, барлық нәрселер дұрыс жүзеге асып жатыр ма, сол жағынан тексереді. Сонымен қатар медиа редактор бар. Яғни әркім өз ролімен айналысады. Әрбір рольдің өз сипаттамасы бар. Сонымен қатар өздері көріп осы процесті өз бетінше басқара алады. Мен осы атауларды қайдан табамын деген сұрақ қойған кезде мына жерде деп жауап беремін. Қазір жазып кетейін мында. Егер сіздер Google іздеу функциясын қоссаңыздар, кейбір атауларды таба аласыздар. Маған ұнаған нәрсе осы әртүрлі мектептерде өткізілетін BBL-дар жұмыстарын көрдім, яғни көптеген мектептерде болдым. Оны мен медиация жөніндегі ресурс деп атаймын. Мұндағы мақсат, олар бір-бірімен жұмыс жасай алмаса, осындай проблемаларды кім шешеді, соны көруіміз қажет. Бұл мұғалім. Және проблема келесі де, егер мұғалім оқушылар үшін үнемі осы жанжалдарды шешіп отырса, онда кесінше олар бір-бірімен осындай жұмыс үйрене алмайды. Яғни мұғалім өзін ұстау қол, мұғалім өзін ұстай білуі тиіс. Яғни үшінші кезеңге жеткенге дейін, яғни өзін өзі ұстай білу қажет. Оқушылар үнемі осындай шешім табу қажет. Командалар яғни олар өздері осы проблеманы шешуі тиіс, яғни біріне қолынан келмей жатқан белгілі бір нәрселер, қолынан келмей жатқан, яғни топтың жұмысына кедергі екінші рет осы оқушымен сөйлесіп көрді деп ойлайық, бірақ әлі де шешімін таба алмады деп ойлайық. Егер осы команданың бір-екі оқушысы проблеманың шешімін таба алмаса, онда келесі кезең болады. Бүкіл команда, тұтас команда осы оқушымен кездеседі. Және яғни осындай бұл жұмыс тәсілі емес деп атады. Яғни осы оқушы жасайтын кедергілер бүкіл топтың жұмысына бөгет болады деп айтады. Ал егер барлығы жақсы болып жатса, онда осы жерде тоқтаймыз. Егер олай болмаса, онда үшінші кезең болады. Ол кезде мұғалім өзі бұл жанжалға араласады. Егер бұл да іске аспай жатса, онда төртінші кезең болады. Яғни жұмыс жаса мүмкін емес, және оқушыны бұл команданың құрамынан алып тастау керек. Олар яғни болмаса жоқ деп айтуы мүмкін. Яғни онда
осы оқушы жеке өзі жұмыс жасау керек, тағы да осы командамен әңгімелесу керек. Оқушылардың көбі төртінші кезеңге жетпейді, олар осы үш қадам ішінде өз араларында болған жанжалдарды шеше алады, яғни осы команданың ішінде болған жанжалды шешуге қабілетті болады. Мына сілтеме сіздерді осы медиация жөніндегі құжатқа сіздерді алып келеді, яғни сол оқушылармен жұмыс жасаған кездегі медиация тәсілдері берілген. Біз әртүрлі әдістемелерді қарап шықтық, ол галереяға бару, әртүрлі карточкаларды қолдану, яғни оларға қандай білім алу көбірек ұнайды, топпен жұмыс жасау, сонымен қатар медиация жөніндегі құжатпен таныстық. Осылардың ішінде қандай тәсіл сіздердің оқушыларыңыз үшін неғұрлым тиімді болып табылады? Бірінші, галереяға бару, екінші, карточкаларды қолдану, үшінші, команда қатысушыларының рөлдерін белгілеу, және төртінші, медиация жөніндегі құжат, медиация хаттамасы. Әрбір рөлдің өз міндеттері болады. Және бұл міндет академиялық білімдерге байланысты болу керек. Кейде осы топтың ішіндегі бір адам академиялық жұмысқа жауапты болады деп айтады. Яғни тек логистика үшін жауап беретін команда мүшесі болмау керек. Яғни онда логистика үшін жауапты адам ол академиялық жұмыстан ешнәрсені жасамайтын болады. Өйткені осы төрт рөл аса маңызды болып табылады. Команда ішінде бар кез келген рөл маңызды болу керек. Бұл көшбасшы рөл бола алады, яғни әртүрлі кезеңдерде олар бастаманы өздеріне ала білуі тиіс. Мына жерде негізгісі менеджер болып табылады, бірақ қалған адамдардың, қалған оқушылардың барлығы оған белсенді түрде көмек көрсетуі керек. бастауыш мектепте бір мұғалімнің яғни басқа балалармен қарым қатынас жасауда көптеген осындай қиындықтары бар оқушысы болды. Тиісінше басқа оқушылар осы оқушымен жұмыс жасағылары келмеді, бұл өте үлкен проблема болды. Яғни мұғалім не істеді, ол бұл оқушыға командада рөл берді, яғни барлығы уақытында жасалып жатыр ма, соны тексеру керек болды ол. Яғни ол осындай қауіпсіз нұсқа болды, яғни барлығы уақытында қажетті нәрселерді уақытында тапсырады ма жоқ па, сол жағдайды тексеріп отырды. Сонымен қатар осы арқылы аталған оқушы жақсы әлеуметтеніп осы әлеуметтік ортаға кірге бастады. Оқушылар рөлдерді таңдаған кезде өте жиі келесі жайт орын алады, яғни барлығын жазып алып, яғни ол рөлді, яғни барынша нашар жазатын оқушыға бұл рөл беріледі. Яғни мен нашар жазамын, және мен бұл нәрсені орындамаймын деп айтпау керек. Егер сіз негізгі редактор болсаңыз, онда әрине сіз қалай жазып отырғаныңызға көңіл бөліп отыруыңыз қажет. Тамаша. Және соңғы стратегия. Бұл стратегия да аса маңызды болып табылады, оны ешқандай күмән тудырмайды. Яғни бұл стратегия мен оқушыларымызбен бөлісуіміз керек, өйткені осы арқылы бүкіл бөлім оқушылар үшін анық түсінікті болады. Бұл стратегияны сіздер жобамен айналыспағанның өзінде қолдануға болатын стратегия. Яғни бұл сәл басқаша деп аталады, мына жерде ол жобалық қабырға деп аталады, ал ол жерде ол қабырғасы деп аталады. Егер сіз сынып ішінде болсаңыз, оны тақтаның алдына іліп қоюға болады. Яғни олар өздері барлық кезеңдерді көріп, не істеу керектерін
түсініп алулары қажет. Егер виртуалды түрде жұмыс жасасаңыз, Google Docs-ты пайдалануға болады, не болмаса басқа да өздеріңізде бар виртуалдық пайдалана аласыз. Осында қараған кезде осындай жобалы қабырғаның бірнеше үлгісі көрсетілген мұнда. Яғни бұл жобаға арналған қабырға сыныпта көбірек орын алу керек. Орысын зор болу керек, яғни ол баннер секілді болса, виртуалдық түрде оны жасауға болады. Бұл жобаның бүкіл фокусы болып табылады. Мына жерде бірнеше үлгіні көріп отырсыздар. Оң жағында мына жерде негізгі сұрақтың ұсақ шрифтпен жазылған, оны көру өте қиын. Және тағы да бір мысал мына жерде, яғни бір шама, яғни осы сынып ішіндегі кеңістікті неғұрлым тиімді пайдалануға болады. Яғни бұл қабырға төбеден бастап ілініп тұруы мүмкін, не болмаса әртүрлі басқа пайдалану тәсілдерін қолдануға болады. Осындай жобалық презентацияның, осындай жобалық қабырғаның әртүрлі нұсқаларын пайдалануға болады. Міне мына жерде тағы да бір мысал, яғни қабырғаның ортасында металдан жасалған бір нәрсе бар, яғни олар оны басқаша тәсілмен көрсете алу тиіс болды. Ал мына жерде барлық кезеңдер, негізгі мәселе, ол тақырып жөнінде не білу тиіс, соның бары көрсетілген. Яғни осындай келе бермейтін кеңістік, бірақ оны өзгертіп осылай тиімді түрде пайдалана білді. Мына жерде жобалық күнтізбе берілген. Бұл күнтізбе осы яғни осы тақтаға, осы қабырғаға, осы барлық төрт апта бойы ңізді көрсетпеу керек болады. Егер осы төрт аптаға арналған жоба болса, оқушылар осы аптада не болып жатқандығын көру керек. Яғни олар өз негізгі қандай проблемаға негіз жасау керек. Яғни бізде осындай бағалау бар, яғни бізде командаларды жоспарлауға бізде осындай жоспар бар деп айтады. Яғни жай ғана жалпы сипаттарын ғана айтып шығады. Түрлі жобалық қабырғаларды, чек-листтердің барлығы өте жақсы ықпал етеді. Егер оқушыларға беріп отырсаңыздар, чек-ли парақшаларды бірінші апта бермеу керек, оларды үшінші аптада беруге болады. Бірінші аптада олар оған көңіл бөлмейді. Және бұл жерде оқушылар, олардың фокусы қандай негізгі мәселені қарастыру керек, оны біліп отырғандары аса маңызды болып табылады. Мына жерде түрлі мүмкіндіктер бар, түрлі мысалдар берілген. Осы BBL қабырғалары, яғни жобалық қабырғалар туралы қандай сұрақтарыңыз бар, 10 секунд бойы ойланып, өз жауаптарыңызды жазып өтсеңіздер деймін. Яғни біздің мектепте біз осы қабырғаларды сынып ішінде емес, дәлізде қолдандық. Өйткені бұл осындай бір тұтас жобалық оқытудың атмосферасын қалыптастырады. Және осы атмосфера бұны көруге көмектеседі бізге. Кейде дәлізде болатын жағдайлар болады. Яғни бұл белгілі бір мәдениетті қалыптастырады, және бұл маңызды болып келеді деп ойлаймын. Және менің ойымша жобаның негізгі идеялары сыныптың ішінде болу керек деп ойлаймын. Және әр кезде көре алу үшін бұл жерде не болып жатыр? Бүгінгі таңдағы біздің фокусымыз осы концепт болып табылады, және ол негізгі мәселемен байланысты болып келеді. Яғни сіздер үнемі болып жатқан оқиғаларды негізгі мәселемен байланыстырып отырғаларыңыз қажет. Осы қысқа уақыт бойы ойлануыңызға болады. Оның ішінде бір парақты оқып шығуға болады. Яғни оның ішінде көп нәрсе оқуға болады. Аса қысқа уақыт, аз уақыт емес. Бүгінгі күндегі біздің фокусымыз мынау деп көрсетуге болады. Яғни бүгін біз осы тақырыпты өтіп жатырмыз, және жобаның негізгі мәселесі онда. Естеріңізде бар болса, және оқушылардан сұрауға болады.
сіз жаңа тақырып пен өздері осы жобаның негізгі мәселесі мен олар жасай деп отырған мәселенің артында қандай байланыс бар, негізгі сұрақ бар, мен өзім оған жауап беремін. BBL қабырғаларына қатысты мысалдарды көрсете аласыз ба, Джон? Мен сұраққа жауап бердім. Біздің мектептердің тәжірибесі жөнінде, көп рахмет.